Ассаламу алейкум шахмат ықыласпентлері бүгін сіздерменен біргелікте ауыр фигураларменен мат қоюды үйренеміз яғни әмелде мат қойып үйренеміз Хәркім өзі мат қояды Онын алдың кешегі тапсырманың жуабыны көреміз Ақлар үшін ең жақсы бірінші ходты табамыз деп айтқан едік бірінші ходтың ең жақсы жүрісі ферс а жеті корольді жетінші қатарға шығармау керек ендігі мақсатымыз біздердің корольді с алтыға апарып мат қою екінші тапсырмамызда ақлар баслайды һәм үш ходта мат қояды деген едік бірінші жүріс ладья D1. король F8. ладя ж 1 корольді е ге баруға мәжбүр қылуымыз керек король е 8 ладья 108 мат. Бұның және бір жолы бар. Ладья F1 жүрсі де болады. Король D8, ладья S1, король E8, және мәжбірғылық E8-ге жүріпі. Ладья S8 мат. Бірінші мысалымызда, матты әркім өзі тауыға әрекет етіп көрсін. Видеоны тоқтатып тұрамыз, кейін болса, жуабыны көреміз. Қаралар баслайды, әм бір қотта мат қояды. ферс хаш сегіз мат екінші мысал жүріс ақлардан бір ходта мат кон ж алты мат үшінші мысал жүріс ақлардан екі ходта мат Ладия h2 король j8 Ladia h8 мат. Кейінгі мысалда ақылар басылайды, әм екі қотта мат қойады. Слон F6 ладияның жолыны ашып тұрып шақ береді. Бұның атыны ашып шақ беру деп айтылады. Король F8 ладья 108 мат егер бұл жерде слон е 5 шах беретін болса мат болмай қалады король қашады ладья шах береді король е ге қашып кетеді себебі бұл жерде F6-дан шах беруден мақсет, е 7 полясыны һәмде ж 7 полясыны бақылап тұру нәубеттегі мысал қаралар баслайды һәм екі ходта мат қояды кон f2 шах слонменен шах беріп кон конменен бұның атыны екі тараплеме шах двойной шах деп айтылады бір уақыттың өзінде ақлар әм ладиян, әм слонды әм конды ала алмайды соның үшін корольді қашуға мәжбүр король ж 1 кон H3 мат үйге тапсырма ақлар басылайды, һәм бір ходта мат қояды екінші тапсырма қаралар басылайды, һәм екі ходта мат қояды этыбарыңыз үшін рахмет жуапларды кейінгі сабақтарда көруіңіз мүмкін